Elhamdülillah ve salatu ve la Resulillah. Allah subhanahu wa ta'ala şeyhsiz mahtalar olsun. Cenab-ı Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salatlar olsun. Sonra sizlerin bizleri de Allah subhanahu wa ta'ala hakta tanıp, hakta kusura denilerin Katar'ında etkendi. Bana İslam'dağı en ulu kasretlerden biri, en ülken jamanşılıklardan biri ol alauzdık. Sonundan da İslam'da şariğatımızda belirlep bergen Kur'an-ı Kerim, Cenab-ı Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinde осы Аллаһтан сақтануға байланысты, бәлкім бірлікте нық тұруға байланысты көптеген аяттар мен хадистер бар. Мысалы, Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям назил болған Құран-ы Кәрімде Алла субхана ва тааля былай деп баяндайды: "Аузу биллахи мин шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Ва атасму бихаблиллахи джамиъа ва ла тафарруку ва зкуру ниъматаллахи алейкум." Алла субхана ва тааляның дініне бір болыңыздар. Және Алла субхана ва тааля сіздерге берген нығметті ескеріңіздер деп. Осы аяттың түсу себебіне қарайтын болсақ, Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям Меккеден Мединеге көшіп келген кезде исламның негізгі құндылықтары баяндалып, ислам өркендей бастады. Міне осы кезде Медине халқының түпкі адамдары Ауш және Хазраж рулардан тұратын. Міне осы Ауш және Хазраж руларына ислам келмей жатып, мұсылман болмай жатып, олар екі ру бір-біріне ата жаулықта дұшпандық ететін. İslam келгеннен кейін екі ру бір-бірімен достасып, Аллаһтың Құран-ы Кәрімде айтылған "Әлбетте момын мұсылман бір-біріне бауыр" деген аятына нық берік ұстанып, олар бір-біріне бауыр болып кетті. Алайда күндердің бір күнінде олардың арасына Ауш және Хазраж бір жиында отырған кезде бөтен адам келіп, сол Ауш пен Хазраждың бұрынғы өткен соғыстарын есіне алдырып, Ауш руы былай жасаған еді, сол кезде Хазраж руының батыры былай болған еді деген секілді бұрынғы соғысты ескілеріне салады. Сол кезде "біз батыр едік, біз батыр едік" деген секілді екі рудың адамдары бір-біріне дауыс көтеріп жібереді. Міне осы дауыс көтергенін естіген пайғамбарымыз мешітке шығады да олардың дауыс көтеріп жатқанына ашуланып, "Әлихаза буисукум" деп, "мен сіздерге осы үшін жіберілдім ба" деп ұрсады. Яғни осылай бір-біріңізге дауыс көтеріп, бір-біріңізге алауыздық таныту үшін жібердім ба деп. Міне осы кезде Алла субхана ва тааля Құран-ы Кәрімде "Уатасиму бихаблиллахи джамиъа ва ла тафарруку" Алланың дінінде бір болыңыздар және бөлінбеңіздер. "Узкуру ниъматаллахи алейкум" және сіздерге Алла тағаланың берген нығметін ескеріңіздер деп. Міне ол нығмет ислам келген кезде екі ру мұсылман болып бір-біріне алған еді, достасып. Бұл да Алла тағаланың берген үлкен нығмет еді. Міне ауыз біршілік Алланың берген үлкен нығмет. Адам мұсылман болғандықтан әрине Құранның аяттарына байланысты, пайғамбарымыздың хадистеріне байланысты сөздерді естігеннен кейін әр қайсымыз бір болайық, ауыз біршілікте болайық деген сөзді айтамыз. Бірақ тәжірибеге келген кезде бұл ауыз біршілік ұлттың не болмаса қоғамның не болмаса діннің ауыз біршілігі жай ғана ауызбен айтуға болмайды. Өйткені бұл ауыз біршілік адамның өзінен кейбір қымбатты болған нәрселерін, яғни өзіне қатты қымбатты болған нәрселеріне келген кезде мен осыны қия білуде. Яғни жай ғана адам ауызбен ауызбіршілікте болайық, ауызбіршілікте емес, бәлкім сол алауыздыққа алып баратын кезде адам өзінің ең құнды жәдігері болса да оны қиып жіберіп, мен ауызбіршілікті ынтымақтық сақтап қалу, мен осы ауызбіршілік болады. Ал Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям о дүниелік болғаннан кейін сахабалардың заманында Абу Бакр Сыдық радиаллаху анху, одан кейін Омар радиаллаху анху халифаттылықтар болды. Одан кейін халифаттылыққа Осман радиаллаху анху келді. Әжептәуір не бір шама уақыт өтіп қалған. Міне сол кезде исламның шекарасы кеңейіп, көп ұлттар мұсылман бола бастады. Ал Құран-ы Кәрімнің өзіне келетін болсақ, Құран-ы Кәрім Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямға әр түрлі ләхжелерді түскен еді. Яғни фуджирот, фуджирот деген секілді әр түрлі ләхжелерді Құран-ы Кәрім 10 қырағаттан елған Құран-ы Кәрім түскен. Міне ислам кеңейгеннен кейін мұсылмандардың әскері жан жақтан исламды қабылдап мұсылмандардың әскерінің арасында
Осы Құранның оқылуына байланысты кекілжін туындайды. Біреуі бұлай оқиды, біреуі бұлай оқиды. Сонда осы әскер басындағылар осы мәселені ұшықпай жатып, Осман радиаллаху анхуның халифаттылығы кезінде оған хат жазады. Я халифа, мұсылмандардың халифасы, расында Құранға қатысты әскерлердің арасында осындай бір пікір таластар шығып қалып жатыр. Осыны қайтеміз деген кезде Осман радиаллаху анху сахабалармен ақылдасып, Құранды қайта жинақтауға кіріседі. Яғни Құран-ы-Кәрімді екінші рет қағазға түсіруді қалайды. Мен осы екінші рет қағазға түсіруді қалаған кезде ол Құран-ы-Кәрім сол Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның руы болған Құрайш болған сол диалектте жазылуды бұйырады. Пайғамбарымыздың Құрайш диалектісінде Құран жазылып, мен осы Құраннан кейін жазылып біткеннен кейін Осман радиаллаху анху шешім шығарады. Мен осы Құран ғана қалсын да, қалғандарының барлығы өздерінің жазып алған, яғни ол кезде әр сахаба не болмаса, сол сахабадан тәлім алғандар өздеріне не алған еді, Құрандарды кішігірім парақтарға, парақшаларға жазып алатын. Міне Осман радиаллаху анху шешім шығарады. Міне осы Құран-ы Кәрім, яғни Құрайштық диалектте жазылған Құран ғана қалсын да, қалғандарының барлығын өртеңдер дейді. Міне сол кезде сахабалар осы халифаның, яғни мұсылмандардың ауызбіршілігін сақтау үшін пайғамбардың аузынан естіген Құран-ы Кәрімді өздері парақтарына жазып алған болса да, халифаның айтқан шешімі үшін не алды? Олар Құрандарын жағуға тура келді. Өйткені ол пайғамбардан қалған жәдігер еді. Пайғамбардың тікелей аузынан естіген болса да, олар не қылды? Мұсылмандардың ауызбіршілігі үшін не қылды? Сол жазған парақтарын жақты. Міне бұл жерден түсінетін нәрсеміз, кейде адамдар адамның, яғни қоғамның ауызбіршілігі үшін өзіне қымбатты болған нәрсе болса да, оны қия білу керек. Міне осымен қоғамдағы ауызбіршілік, діндегі ауызбіршілік сақталынады. Ал енді жай ғана күйгін дүниенің тірлігі үшін, яғни әр адам қазақта айтпақшы, қара басы, қайғысы қара басынан аспайтындар, олар өздерінің мүддесі үшін естейді, қоғамға алауыздық тудырып жатады. Сондықтан да мұсылман адам Құран-ы Кәрімде келген адамдардың, қоғамның, діннің ауызбіршілігі үшін айтылған аяттардың түпкі мағынасына түсінетін болсақ, әлбетте оған өзіңе қаншалықты қымбатты болса да, елдің ауызбіршілігі үшін, қоғамның ауызбіршілігі үшін міне осы нәрсені қия білу. Міне осымен қоғамдағы ауызбіршілік сақталынады. Міне сөзімізді қорыта келетін болсақ, әлбетте Алла субханаһу ва тағала осы қоғамдағы діндегі ауызбіршілікке кім қалай үлес қосады, Алла тағала соның дәл сол еңбегі үшін, дәл сол үлес үшін еселеп сауап береді. Алла тағала сіздер мен біздердің қоғамымызға тыныштық пен амандығын берсін. Әрдайым Алла субханаһу ва тағала еліміздің егеменді еліміздің тұғырын биік етіп аспанымызды ашық етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.